аюға әріп үйреткен таяқ дейді. Егер дұрыс заң болмаса, ереже болмаса, бұл салада қауыс пайда болады. Аюға әріп үйреткен таяқ дейді. Қоса кетейін, осы жерде жаңа өзіңіз сөзіңіздің басыңызда айтқан болатынсыз, аюға намазды үйреткен таяқ деп. Сол таяқ халықтың қолында болса, ол үкіметке де басқа намазды үйретіп жіберуі мүмкін. Сол үшін ондай сөздеріңізді абайлауыңызға кеңес береміз. Енді екіншіден жаңа өзіңіз айтып жатырсыз. Бұл жерде қазір сондықтан егер жағдайың жоқ па, таза экологиялық таза автокөлік алуға жаяу жүр. Жаяу жүр. Не үшін сен автокөлікке отырып аласың да таңертең кешке дейін сода жүресің? Бұл дұрыс емес. Қалай жаяу жүр деп тұрсыз? Азаматқа мырза, жүру керек, жаяу жүру керек. Қазір барлық мүмкіндіктер бар. Жаяу жүр дейсіз, мен түсінбеймін. Мысалы мен азаматтар көп елімізде. Біздер больницаларға барып көрдік, неше түрлі мусордың полигонның иісінен зардап шеккендер бар. Жаңа жаман тамақтың логистиканың қымбаттығынан экологияның басқа жағын айтып отыр. Әрине, ауаға келетін зиянкештер ол тек қана автокөлік емес қой, тағы да басқа жақтардан шығып отыр. Тынышталайық. Сіз айтасыз, мен жаяу жүремін дейсіз, сіздің мәжіліс депутатысыз ау деп, білуім бойынша значогыңызды. Сізде мүмкін 800 миллион теңге айлық бар шығар, бірағында осы автокөлігімен ғана күнін көріп жүрген азаматтар бар, олар басқа сіздікіндей қалтаға салып алатын айлық жоқ, жаяу жүретін. Осы автокөлікпен ғана күн көріп отқан азаматтар бар. Соны ескеріңіздер. Сосын бәрін бірден шауып тастамай,